Алдымен жайлы отыр немесе жат. Көздеріңді жұмып, терең дем ал. Әрбір тыныс алған сайын өз денеңе толықтай назар аудар. Бұл тыныштық пен тыныс алудың сені толықтай жайландыратынын сезін. Тыныс ал, дем шығар. Әр тыныс алған сайын өзіңді жеңілдеп, тыныштыққа жеткізе баста. Демді ұзақ, баяу алумен шығару арқылы денеңді босаңсыт. Енді денеңе назар аудар. Аяғыңды сезіп, денеңнің барлық бөліктерін қара. Әрбір бөліктің жайлы әрі тыныш екенін сезін. Жүрегіңнің соғуын тыңда. Ол сенің ішкі күніңді білдіреді. Әрбір бөліктің не екенін сезіп, оны толықтай қабылда. Денеңде ауырлық немесе кернеу бар болса, сол жерлерді мұқият босаңсыт. Енді өзіңе назар аудар. Өзіңе деген сенімсіздік, күмән немесе теріс ойлар келуі мүмкін. Бірақ бұл ойларды жойып, өзіңді осы сәтте қабылдай баста. Өз жүрегіңді тыңдап, өзіңді қалай бағалайтыныңды сезін. Мен өзімді жақсы көремін. Мен өзімді бағалаймын. Мен әрбір күшті жақтарыммен бірге толық боламын. Осы сөздерді өзіңе қайтала. Өзіңе деген махаббатпен қабылдау жүрегіңе жайлы сезімдер әкелсін. Енді көз алдыңа өзіңнің ең керемет сәттеріңді елестет. Сенің өзіңе деген мақтанатын кездеріңді, жетістіктеріңді немесе өзіңді жақсы сезінген кездеріңді елестет. Өзіңе қуаныш пен сенімділік сезімін қайтадан сезін. Мен өзіме сенемін. Мен бәріне қабілеттімін. Мен өз мақсаттарыма жетуге дайынмын. Осы ойларды өзіңе тұрақты түрде қайталай отырып, сеніміңді нығайта түс. Енді сенің бойыңда сенімсіздік немесе теріс ойлар болған жерлерді босат. Қандай да бір қиындықтарға тап болсаң, оларды тек ойда қалдыр, себебі олар тек уақытша. Менің өткенім мен шектеуші ойларым мені ұстамайды. Мен еркінмін. Мен жаңа мүмкіндіктерге ашықпын. Осы ойлармен өзіңді жеңілдетіп, барлық теріс сенімдерден арыл. Енді өзіңнің күшті жақтарыңды сезін. Сенің бойыңда табандылық, күш, махаббат және сенім бар. Өз қабілеттеріңді елестетіп, ішкі жарығыңды көр. Сенің әрбір ісіңде, әрбір қадамыңда күш пен сенімділік жатыр. Өз бойыңдағы күшті сезіну арқылы бәріне төтеп бере аласың. Енді болашақтағы өзіңді елестет. Сен әрбір қадамды сенімді түрде атқарып, өз мақсатыңа жетіп жатқан адамсың. Ол сенің ішкі күшің мен өзіңе деген сеніміңнің нәтижесі. Мен өз өмірімді өзгертуге қабілеттімін. Мен кез келген қиындықты жеңіп, өз мақсаттарыма жетемін. Бірнеше минут бойы тыныштықта бол. Тыныс алуды қалпына келтіріп, өз денеңді, жан дүниеңді сезін. Бұл медитацияның сені қалай босаңсытып, күш беріп жатқанына назар аудар. Енді көздеріңді ашып, айналаңа көңіл бөл. Өзіңе толық сенімді түрде оралып, осы сәтте өзіңді қуаныш пен сезіммен сезін. Сенің ішкі күшің, сенімділігің және өзіңе деген махаббатың артты. Осы жағдайды күнделікті өміріңде ұстауға тырыс. Өзіңді әрқашан қабылдап, өзіңе деген сүйіспеншілікті қолдап жүр.